Қаңтардағы жаппай тәртіпсіздік кезінде ұлттық ұлан сарбазы Мадияр Қайсаровтың өліміне себепші болды деген күдікпен қамауға алынған Қызылорда тұрғыны Қазыбек Құдайбергеновке қатысты сот шешімі шықты. Қызылорда облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соты айыпталушыны 17 жылға бас бостандығынан айырған. Естеріңізде болса, Қызылорда қаласында болған қақтығыс кезінде 55-47 әскери бөлімінің сарбазы КамАЗ автокөлігінің астына түсіп оқыстан қаза тапты. Көп ұзамай Қызылорда қаласының 34 жастағы тұрғыны Қазыбек Құдайбергенов қамауға алынып, оған жаппай тәртіпсіздіктерге қатысты және терроризм актісін жасады деген айыптар тағылған болатын. Дей тұрғанмен тергеу барысында оның терроризм актісіне қатысы жоқ екені анықталып, ақталды, бірақ тағылған өзге айыптар толығымен дәлелденді дейді жауаптылар. Алдын ала сөз байласу арқылы, яғни автокөлікті айдап әкетумен әскери қызметшінің өміріне қол сұққаны, соның салдарынан әскери сарбаз Қайсаровтың өліміне алып келген жасалған әрекетіңіз бас сот талқылауында толығымен өз дәлелін тапты деп сот есептейді. Бас сот талқылауында жауап берген куәлер Бабанов, Арқабаев, Әзбергенов, Тұрсыновтардың жауаптарымен, яғни олар бір ауыздан сізді КамАЗ автокөлігінің рөліне отырып, оны сарбаздарға қарай бағыттап жібергеніңізді көрсетті.